Давай. Иә. Ой! Сенің тілеймін бақытты. Туған күніңізбен! Че там? Ақтөре бауырым, туған күнің құтты болсын! Келіп тұрмыз қазір 12-ден кейін, сені құттықтаймыз. Денсаулық, жақсылық, бақыт, береке, байлық, ата анаңның үмітін ақтаған жақсы жандардың бірі болып жүре бер. Біз сені жақсы көреміз, давай. Ал, Ақтөреш, жаңа жасың құтты болсын, өмір жасың ұзақ болсын, ата анаң аман болсын, бір басың екеу болсын, Аллахтың сүйікті құлдарының бірі бол, Алла қаласа, чемпион бол. Бауырым, туған күнің құтты болсын! Бар жақсылықты тілеймін. Әрқашан қуанышта да, қайғыда да, любой время сенің қасыңдамыз. Туған күнің құтты болсын, жақсылықтарың көп болсын. Ал, досым, бүгінгі келіп жеткен сенің төл мерекен, туған күніңмен сені шын жүректен құттықтаймын. Аман бол, бар бол, бақытты бол, өмірдегі бүкіл арман мақсаттарың орындалсын. Екеуміз бірге жүрген кезде көп армандайтын едік, бір рет болсын UFC-ға шығу деген. Сол мақсатыңа жеткейсің. Және де мынау соңғы келе жатқан последний бойың ғой, мне кажется, октагондағы жаңағыдай финал деген сияқты ғой. Сол поясты өзің ал, өзің әбден лайықтысың. Так что от души құттықтаймын сені. Ақтөре, туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз! Бақытты болыңыз Әсеммен бірге. Бір баста жүрейік. Так, бір, екі, үш, кет. Ал, Ақтөре братан, туған күніңіз құтты болсын! Әсем мамамен бірге бақытты болыңыз. Бұйырса, тезірек үйленіп кетіңіздер, отбасылы болыңыздар, біздің ортамызға келіп қосыла беріңіздер, отбасылардың ортасына. Бар бақытты тілеймін және де армандаған армандарың барлығы орындала берсін. UFC-ға шығыңыз бұйыртса, сіздің жанкүйеріңіз болып бізде жүре берейік. Ақтөре, туған күнімен! Саған бар жақсылықты тілеймін. Денің сау болсын, бақытты бол, бар бол, бай бол. Ақтөре, туған күнің құтты болсын! Өмір жасың ұзақ болсын, бақытты бол, өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Жан, бүгін келіп жеткен туған күнің құтты болсын! Барлық армандаған мақсатыңа жете бер, бірге бақытты болып жүре берейік. Ақтөре бауырым, бүгінгі келіп жеткен туған күнің құтты болсын! Денің сау болсын, өмір жасың ұзақ болсын, ұстаған қолдарың екеуің ажырамасын, бақытты болыңдар. Туған күнің құтты болсын, Аллаң берген жасын жасай бер. Ақтөре, туған күнімен! Шақырылмасақ та келіп тұрмыз, қорыққаннан емес, сыйлағаннан, қуанышты ортақтас болуға. Не деймін енді, 31 жасың құтты болсын, 32-ге тола бер, дальше больше осындай туған күнде кездесе берейік. Туған күнге дайындық осылай болып жатыр. Шляпкамен келген ғой. Ізбасар аға бар, мына жақта ағалар, Сержан, Іңкәр аға, и мына жақта қыздар, чисто чисто қыздар деймін да мына жақта. Иә. Иә. Привет, қалайсың? Маған не деген, білесің ба? Ана білдік, колонка бар екенін, күшті екенін жасап алыпсың, бәрін көрдік. Ей, қолыңыз кет мына бетінесің. Сразу ұзақ тұра ма? Тұрмаса, тұра береді. Ақтөре, ой, дайындалып шығып жатқан сияқты ғой, иә. Костюм шалбармен шығып тұрса, иә. Әдемі көйлектер киіп жатқан шығар, ақ көйлек киетін бар еді. Видеоға түсетінін біліп па? Обязательно. Еще Әсем қосылады ғой соған. Солай ұйықтап жататын адам ұқсап ше. Вау, күшті, жандай болды анда. Ана еркін болды. Не істеп жатыр? Сын айтып отыр ма бір? Қалай дейсіз? Бір роза, бір роза деп. Эфир бітпей жатыр ма? Алланың берген жасын жасай бер, осындай адал достарың, Досым, туған күн дейміз. достарың, бауырларың болсын. Әсем екеуің бақытты болып, тойларыңда тілек айтуды нәсіп етсін. Бәрі болыңдар. Жақсылықта бас қосып жүре берейік. Бізде бір ән болсын. Шап. Шүкір Алла деп, туған күніңізге қуан. Екінші арнама. Осындай. Жаққа барамыз. Мощно, мощно. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда бір келерсің, Алатаудың бауырына. Кімге барып, кімге айт, кімге барып, кімге айт, кімге барып өтем. Іңкәр тренердегі осы кісі. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда бір келерсің, Алатаудың бауырына. Бізде тамақ дайын. Солай қарағым, 30-дан асып барамын. Барамын. Алдап отырсың. 30-дан асып барамын. Қуанып кейде қаламын, қуанып кейде қаламын. Қартайған ата анамның артынан еріп барамын. Қуанып кейде қаламын, қуанып кейде қаламын. Қартайған ата анамның артынан еріп барамын.